Болат Өтемұратов қоры 2014 жылы құрылды. Қорды құру идеясы оның негізін қалаушы Болат Өтемұратовқа тиесілі. Қор – білім беру, денсаулық сақтау, мәдениет және қала құрылысы саласында ауқымды және жүйелі жобаларды іске асырады. Қордың алғашқы жобасы – аутизм, әлем бәріне ортақ бағдарламасы болды. 2015 жылдан баста еліміз бойынша 11 тегін Асыл Мирас аутизм орталығы ашылды. Орталықтағы әр күн АСБ бар жүздеген баланың толық қанды және тәуелсіз өмір сүру мүмкіндігін арттырады. Кейіннен осы центрге келе-келе баламен жұмыс жасағаннан кейін өзім қабылдап үйрендім, баламен қарым-қатынасқа түсуді үйрендім. Содан кейін кішкене оңай болды. Аутизмге шалдыққан бала қарапайым нәрселерді үйренеді. Анасына күлімсіреу, құрдастармен ойнау, қасық ұстау, қайда ауырып тұрғанын көрсету. Аутизмге шалдыққан балалар олардың ата-аналары мен орталықтың әрбір қызметкері үшін кез келген прогресс үлкен жеңіс болып табылады. Жыл сайын Болат Өтемұратов қоры өз қызметінің бағыттарын кеңейтеді. Жасыл мектеп білім беру эко жобасы оқушыларға жануарлар дүниесінің тамаша әлемімен тәжірибелік тұрғыдан танысуға мүмкіндік береді. Мектептердің аулаларында заманауи толық жабдықталған жылы жайлар орнатылған. Жасөспірімдер көкөністерді, жидектер мен жасыл жемістерді өздері өсіреді. Өз уақыты мен күш-жігерін жұмсап, мектеп оқушылары табиғатқа қамқорлық жасауды үйренеді және басқалардың еңбегін бағалайды. Жас лидер академиясы білім беру жобасы оқушылар арасында көшбасшылық дағдыларды дамытуға бағытталған. Ойын форматында жасөспірімдер уақытты басқаруды, таныстырылым өткізуді, командалық жұмысты, қарым-қатынас жасауды үйренеді. Сапалы білімді жайлы ортасыз елестету мүмкін емес. Сондықтан қор Елорда маңында жаңа заманауи мектеп салуда. Ашық, кең оқу бөлмелерінен басқа, оқушылар үшін зертханалар, компьютерлік сыныптар және бай кітапхана, спортзал және би-студиясы қол жетінді болады. Мектеп мобильділігі шектеулі оқушыларға толық бейімделген. Білім беру саласын жақсартумен қатар, біз қала саласын жақсартуға үлкен көңіл бөлеміз. Осылайша бала мекен жобасы жағдайы төмен отбасыларға өздерінің жайлы тұрғын үйлерін иелену мүмкіндігін берді. Қор Қызылорда қаласындағы әуе жайдың жаңа жолаушылар терминалын салуда. Телескопиялық баспалдақ, эскалаторлар мен лифтлер, өзін-өзі тіркеу тағандары, жүкті ұсынудың және өңдеудің автоматтандырылған жүйесі, транзиттік жолаушыларға арналған зал, СИП зал қарастырылған. 2020 жылы қор еліміздің ең ірі қаласы Алматыдағы ботаникалық бақтың ауқымды қайта құрылымдауын аяқтады. Қайта құрылымдау аумағы 17,7 гектарды құрады. Жаңа инфрақұрылым әзірленіп, суару жүйелері салынды. Ботаникалық бақтың өсімдік қоры байытылды. Бүгінгі күні ботаникалық бақ серуендеудің сүйікті орны, мегаполис орталығындағы жасыл оазис, сондай-ақ мәдени іс-шаралар өткізуге арналған алаң. Біз көптеген мәдени жобаларды қолдаймыз. Ұзақ мерзімді ынтымақтастық бізді барша қазақстандықтардың сүйікті әртісі Батырхан Шөкенов атындағы қормен байланыстырады. Бірлескен жұмысымызда біз талантты музыканттардың жаңа буынының пайда болуына мәдени орта жасауға ұмтыламыз. Қор табиғи және техногендік апаттардан зардап шеккендерге көмек қажет болған жағдайда қалыс қалмайды.
көмек картасы жобасы бойынша атаулы қаржылай көмекті ірі өрт, су тасқына және сел аймақтарында тұрған қазақстандықтар алады. Біз көп жылдар бойы еліміздің шалғай өңірлеріндегі ауруханаларға қолдау көрсетіп келе жатырмас. Медициналық мекемелерге өмірлік маңызы бар жабдықтар, ÖJJ аппараттары, реанимобильдер, жаңа туған нәрестелерге арналған заманауи УДЗ мен кювездер ұсынылады. Болат Өтемұратов қоры қазақстандықтардың өмір сүру жағдайын жақсарту бойынша миссиясын күн сайын жалғастыруда. Алда әлі де көптеген маңызды жаңа жобалар күтуде.